Мысырдың Танта қаласындағы шіркеу ішінде жанкешті өзін-өзі жарып жіберді. Салдарынан 30 адам қаза тапқан, ал жарланғандар саны түрлі мәлімет бойынша 50-ден 70-ке дейін жетеді. Оқыс оқиға діни рәсім кезінде болған. Кейбір деректерге сенсек, артынша полицейлердің жаттығу лагерінде де жарылыс жасалған. Алайда бұл ақпарат әлі расталған жоқ. Шабуылды әзірге ешбір топ мойындалған жоқ. Ал Мысыр президенті жапа шеккендерді қабылдау үшін әскери госпиталь ашуға бұйрық берді.